Адамның жүрегі біз қазір айтқандай түрлі дерттерге шалдығады, және оның әсері адамның денесіне тиеді, әсер береді. Мысалы, Құранда Алла субханала тағала айтады, бұл жақсылыққа қатысты, жақсы сипатқа қатысты. Фабима рахмати миналлахи линта лахум. Пайғамбарымызға Алла субханала тағала айтады, Алла сенің жүрегіңе рахмет, мейірімділік, рахымдылық берді деді. Фабима рахмати миналлах линта лахум. Алла саған мейірімділік, рахымдылық берді деді. Мейірімділік, рахымдылықтың орны бұл адамның жүрегі. Жүрегі мейірімді екен, жүрегі рахымды екен дейміз. Алла субханала тағала айтып жатыр, Алладан берілген рахметтің, мейірімділіктің, рахымдылықтың себебімен линта лахум, сен олармен жұмсақ болдың деді. Сен олармен жұмсақ болдың. Қараңыз, жүрекке мейірімділік түсті, рахымдылық түсті, оның әсері ағзаңызда, дене мүшеңізде көрініп жатыр. Жүректе мейірімділік, рахымдылық болған кезде ол адам қатыгез, дөрекі болып қалмайды. Алла субханала тағала егер сен дөрекі, қатыгез болғаныңды, сенің жаныңнан олар қашып кетер еді деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дөрекі, қатыгез емес. Неге? Себебі жүрегінде мейірімділік, рахымдылық бар. Жүрегіңізде мейірімділік, рахымдылық бар ма, сіз дөрекі, қатыгез болмайсыз. Сол секілді жүрегіңізде мейірімділік жоқ па, онда оның әсері іс-әрекетіңізде көрінеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір кісі келіп, сен бала шағаңды, немерелерің сүйеді екенсің ғой, мен 10 балам бар, біреуін де сүйген жоқпын деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, жүрегіңнен Алла мейірімділікті алып қойса, мен не істей аламын деді. Жүрегіңнен мейірімділікті алып қойса, мен не істей аламын деді. Яғни адамның жүрегінен мейірімділік кеткен кезде ол адамда қатыгездік пайда болды. Қатыгез адам ол бала шағасын да еркелетпейді, бала шағасын еркелетіп бетінен сүймейді, адамдармен қатыгез, адамдармен мәмілесінде дөрекі. Біздің ішкі жан дүниеміз тікелей сыртқа әсер етеді.